Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары автокөлік жолдары бойындағы жөндеу жұмыстарын бақылап қайтты. Жоспарлы жұмыс әзірге мерзіміне сай жүргізілуде. Қазан айының бірінші жексенбісі ұстаздар мерекесіне орай Қарағанды қаласының әкімі Майталман мамандық иелерін құттықтап, құрмет көрсетті. Зағип жандар мен көздері нашар көретін мүгедектер Алматы мен Астана аралығын велосипедпен жүріп өтпек. Толырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Анар Теміртау көлік жолы бөлігіндегі қайта қалпына келтіру жұмыстары белгіленген мерзіміне сай жүргізілуде. Мұндағы атқарылып жатқан жұмыстармен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысып қайтты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Бүгінгі күні Қарағанды облысының аумағында тәуелсіз Қазақстанның ең инфрақұрылымдық жобаларының бірі орталық оңтүстік көлік дәлізін қайта жөндеу жұмысы жүзеге асырылуда. Хорошо, что они вовремя успели. Рано стартанули. Да, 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 да. Ну и город подождал, все стартанули. Хорошо успели. Особенно вот третий участок под Пак Баймырза. Мобилизовали порядка 100 единиц техники. Людей порядка 150. Бензавал положение выправили. На том участке осталось всего 3 километра бетонного покрытия. На двух участках. Республикалық маңызға ие көлік жолының жалпы ұзындығының тең жартысы Қарағанды облысының территориясы бойынша өтетіндігін атап кеткен жөн. Бұл жоба бойынша жұмыс 2013 жылы Анар Теміртау көлік жолы бөлігін қайта қалпына келтіруден басталған болатын. Құрылыс аумағы ағымдағы жылдың соңында көліктер легінің қатынауын қамтамасыз ету үшін шартты түрде 4 участке бөлінген. Третий участок Батпақ Баймырза. Батпақ Баймырза участкісінде 3 шақырымдық цементті бетон төсенішін салу ғана қалды. Бұл 2 күндік жұмыс. 4-ші участок бойынша 1,5 шақырым жолға ұсақ тасты асфальт төсеу жұмысы бар. Қазіргі уақытта барлық учаскелерде жұмыс қарқыны күшейтілген. Жол белгілерін мен жолақтарын орнату да қатар жүргізіліп жатыр. Бүгінде Анар Асакаровқа жол бөлігі қолданысқа берілді. Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Қарағанды облыстық филиалы директоры Қанат Шайменнің сөзінше, қазан айының алғашқы 10 күндігінде Асакаровқа айналма жол бөлігі де ашылады. Ал ағымдағы жылдың қараша айының ортасына таман магистралдың Анар Теміртау учаскесі толығымен қолданысқа беріліп, 4 жолақты жолмен еркін қатынау мүмкін болады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласының әкімі Батырлан Ахметовтың жалақысы 380 мың теңге. Осыншама айлық ала тұра шаһар басшысының ВАЗ-21-04 маркалы көлігі ғана бар екен. Аймақтық коммуникациялар қызметінде тілшілердің алдында есеп берген шенеунік осындай мәліметтерді айтып қалды. Батырлан Ахметов брифингте 5 институционалды реформаны жүзеге асыру жұмысын орындалысын баяндаудан бастады. Әкім Жезқазған, Сатпаев қалалар мен Ұлытау ауданында 2012-2020 жылдарға арналған кешенді жоспарды жүзеге асыру аясында әлеуметтік-экономикалық даму шаралары қарқынды жүргізіліп жатқандығын айтты. Аймақта 12 жылдық білім беру бағдарламасына байланысты биылғы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап бастауыш сынып оқушылары жаңартылған оқу жүйесіне көшкен. Бұл сыныптарда ағылшын тілі жаңа бағдарлама бойынша оқытыла бастады. Жылдан жылға мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің де саны артып келеді. Бұл бізде қаланың балансына берді. Сол 9 балабақшаны алғаннан кейін біз соның ішін оптимизация жасап, 6 группа ақшасы бөлінді, керек инвентарьлар алынды. Осы октябрьдің басында біз 150 орынға орнашамыз. Одан басқа Жезқазғанда 320 орындық балабақша салынады. Осы жылдың аяғына шейін ол деп кетті. Біз 3-6 жасқа шейін балаларды біз 90%-ға көтереміз. Енді ол жұмыс алдыда бөлініп тұр. Бұл жұмысты біз тоқтатпаймыз. Шенеуніктің есебінен кейін бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Жезқазған қаласының әкімін сұрақтың астына алды. Тілшілердің шаһардағы азық-түлік бағасы жайында қойған сұрағына Батырлан Ахметов апта сайын арнайы қарастырылған орындарда жәрмеңке өткізіліп тұратын, тұрғындар үшін ең қажетті азық-түліктердің бағасы үнемі қадағалатынын айтты. Журналистер қауымын мемлекеттік қызметкердің айлығы мен жиған терген байлығы да қызықтырды. Я заработную плату получаю 380 тысяч тенге, это с учетом уже удержания. Ежемесячно получаю такой доход. Машина у меня есть ВАЗ-2104.
өңірде жекешелендіру науқаны сәтті жүргізілуде. Батырлан Ахметов Жезқазған бойынша жұмыс жасайтын Дидар телеарнасы жылдың соңына дейін жекешелендірілетінін айтты. Осы биылға бізде 5 мекеме жекешелендірілді, соның 2-ін біз сақтық, енді соның ішінде қазір 3-ін тұр. Оның бірінші жаңа Дидар, сол 5-3-ші жаңағы тоо полигонының бар, ол 3 мекемені біз сақтымыз керек. Сондай-ақ шаһар басшысы қала орталығы мен вокзалды қосатын жалғыз көпірге орташа деңгейлі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқандығын айтты. Алдағы уақытта Жезқазған-Қызылорда бағытындағы республикалық маңызға ие тас жолды жөндеуден өткізу жоспарланып отыр. Жезқазған қаласында электр энергиясын ұсынатын 2 мекеме бар. Осы арқылы тұрғындарға таңдау мүмкіндігі пайда болды. Батырлан Ахметов өзі басшы болып отырған аймақ толығымен жаңа жылу маусымына дайын екендігін де жеткізді. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанда телеарнасы. Қазан айының алғашқы жексенбісі баланың санасына білім нәрін құйып, тентекті де тезге салатын ұстаздар қауымының мерекесі. Мұғалімдер мейрамына орай қала әкімдігі ұстаздарға арнап салтанатты кеш ұйымдастырды. Мерекелік іс-шарада қала әкімі Нұрлан Әубәкіров еңбек сіңген педагогтар мен ардагерлерге алғыс хаттар табыстады. Зүлфия Қасымжанова нөмірі 54-ші орта мектептің қазақ тілі және әдебиет пәні мұғалімі. Зүлфия Зарықбайқызы Қанипа Бітібаева атындағы республикалық байқаудың жүлдегері. Бір шәкірті Қарағанды мемлекеттік университетін үздік журналист атағын жеңіп алып, журналистика факультетіне грантқа қабылданған. 19 жылдан бері ұстаздық қызметін абыроймен атқарып келеді. Оқушылары облыстық, республикалық сайыстардан жүлделі оралып жүр. Біздің мектебіміз аралас мектеп болса да, сондай бір ұжымы жарасқан, берекелі-мерекелі мектеп. Жетістіктеріміз өте көп. Бүгінгі таңда студенттеріміз жоғары оқу орындарында оқып жатыр. Журналистика факультетінде оқып жатқан оқушыларымызды жоғары дәрежеде айта аламын. Алтын белгі бітіріп жатқан оқушыларымыз да өте көп. Мерекелі күнмен баршаңызды құттықтап, табыс, шаттық, оқушыларыңыз тек қана шығармашылықтарымен сіздерді қуанта берсін деп тілеймін. Қаламызда 7 мыңнан астам педагог еңбек етеді. Жыл сайын қала мектептеріне 100-ден астам жас маман жұмысқа орналасуда. Бүгінде ұстаздардың инновациялық технологияларды игеріп, оқушыларды жаңаша үлгіде оқыту әдістері көптеген мектептерде қолданылуда. Сондықтан ұстаздарға қойылатын талап та уақыт өткен сайын жоғарылап келеді. Осынау ардақты мамандық иелері мен ардагерлерді қала әкімі Нұрлан Әубәкіров мерекемен құттықтап, алғыс хаттар тапсырды. Мұғалімдердің еңбегі жасампаздық пен шығармашылықтың жемісі. Тынымсыз ізденісінің нәтижесінде жетістікке жеткен ұстаздар қауымының еңбегі өлшеусіз, дейді шараны ұйымдастырушылар. Салтанатты кеш барысында мереке иелерінің құрметіне өнерпаз оқушылар өнер көрсетіп, көпшіліктің көңілін көтерді. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысында жер заңнамасы ережелерін бұзып және мақсатына сай пайдаланылмаған 400 гектардан астам жер анықталған. Бүгін жердің пайдаланылуы мен қорғалуын бақылау мемлекеттік комиссиясының мүшелері 9 айдың қорытындысы бойынша семинар кеңесін өткізді. Шенеуніктер қай аудандарда қандай ереже бұзушылықтар орын алғандығын айтты. Құрамына шенеуніктер, прокурорлар мен Нұр Отан партиясының мүшелері кіретін жер комиссиясы жердің пайдалануы мен қорғалуын мемлекеттік бақылаудың өзекті мәселелерін талқылады. Мамандардың мәліметтеріне сай, ағымдағы жылдың 9 айында қадағалау мекемесіне жер кодексі аясында заңбұзушылықтар жөнінде 800-ден астам өтініш келіп түскен. Бүгінгі күні 394 тексеріс жұмыстары жүргізіліп, 328 жер иелеріне шара қолданылды. Соның ішінде бүгінгі жер кодексінің заң бұзушылық 417 мың гектар жерді бұзушылық анықталып, 28 миллион теңгеден астам шара қолданып, айыппұл салынды.
Жер заңнамасы төңірегінде ең көп заңбұзушылықтар Қарағандыда тіркелген. Негізінен кәсіпкерлер ереже бұзады. Олар өз территорияларын ұлғайтып, жерді өз бетінше меншіктеп, заңсыз өз иеліктерінің көлемін арттыратын көрінеді. Бұдан бөлек көптеген ауыл шаруашылық қожалықтарына өз алқаптарын пайдаға асырмағаны үшін айыппұл салынған. Көп жағдайда құнарлы жерлер шөптің астында қалып, еш пайда келмей жатады. Облысымыз бойынша 400 гектардан астам жер мақсатты түрде пайдаланылмай келеді. Многие землепользователи скрываются. Көп жер еленушілер тексерістен қашып жүреді. Мәселен, биыл жылы Асакаров ауданында Асмұрат шаруа қожалығына жоспардан тыс тексеріс тағайындалған болатын. Акт пошта арқылы шаруа қожалығының басшысына жіберілген, бірақ хат иесіне жетпей тексеріс алынып тасталды. Шенеуніктердің сөзінше, жалқаулыққа салынған жер иеленушілерге әсер етудің ең тиімді жолы айыппұл салу. Жыл басынан бері 100-ден астам жер қожайынына айыппұл салынған, тағы бірнешеуі жеке ескерту алған. Егер олар жер кодексіне бағынбайтын болса, сот алдында жауап беретін болады. Встречаются факты фиктивных регистраций юридических лиц. Екінші мәселе, заңды тұлғаларды өзгенің атынан тіркеу жағдайлары да кездесіп жатады. Бұл да Асакаров ауданында Маржанкөл агро жауапкершілік шектеулі серіктестігіне тексеріс жөніндегі хабарлама жіберілді. Алайда көрсетілген мекенжай бойынша субъектінің жоқ екендігі анықталды. Осы себептен тексеріс жүргізілмеді. Сонымен қатар мамандар күтілмеген және қараусыз қалған жер иелерімен әңгімелесу, түсіндіру жұмыстарында жүргізу керектігін айтады. Оларға жерді игілікке жаратпау, жер салығының негізгі мөлшерлемесінің 10 есеге дейін өсуіне әсер ететіндігін түсіндірген жөн. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 54-51 әскери бөлімі 50 жылдық мерейтойын атап өтті. Бүгінгі күні қаламыздың тыныштығын, саяси тұрақтылығын сақтау әскери бөлімнің басты міндеттерінің бірі. Мерекелік іс-шараға аймақтық күш құрылымдары, ардагерлер мен әскери жауынгерлер, әскери қызметкерлердің отбасы мүшелері шақырылды. Аталмыш әскери бөлім 1966 жылдың 30 қыркүйегінде құрылды. Тәуелсіздік алғаннан бері 54-51 әскери құрамы қоғамдық қауіпсіздікті сақтауға қолмақты үлес қосып келеді. 50 жылдық тарихы бар мекеменің бүгінде өз дәстүрлері де бар. Бөлімнің жеке құрамы талай рет Закавказия республикасындағы Кировабад, Баку, Ереван, Таулы Карабах, Тбилиси қаларында тәртіпті қамтамасыз ету бойынша жауынгерлік міндеттерді орындаған. Әскери бөлімнің үлкен тойы 50 жыл мерейтойы. Барлықтарыңызды осы мерекемен өз атымнан, өз қолбасшылығымның атынан барлық әріптестерім келісім шарт бойынша қызметтерінің атынан құттықтағым келеді. Алдарыңызға тек қана жақсылық, алдына қойған мақсаттарына жете беруге тілектеспін. Күн сайын қала көшелеріне 100-ден астам жауынгерлер құқық тәртіптері мен қоғамдық қауіпсіздікті сақтау мақсатында әскери қызметтеріне тұрады. Сарбаздардың қырағылығы мен ержүректігі арқасында көптеген қауіпті қылмыскерлер тұтқынға түсірілді. Аталмыш бөлімде Ринат Омаров 21 жыл қызмет атқарады. Бөлім ішінде 1 жылдан астам командир дәрежесінде. Әрдайым жұмысына жауапты қарауға тырысамын, дейді ол. Наша воинская часть входит. Біздің әскери бөлім Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының ішкі істер министрлігіне құрамына кіреді. Басты мақсатымыз қала тұрғындарының қауіпсіздігіне жауап беру. Сонымен қатар Қарағанды облысы бойынша кризистік жағдайлар жою, облыс аймағында жүргізілетін террористерге қарсы операцияларға атсалысу. Шара соңында марапаттау рәсімі болды. Ардагерлер мен әскери қызметкерлерге қызмет барысында көрсеткен белсенділіктері мен ержүректілігі үшін бағалы сыйлықтар, алғыс хаттар мен төсбелгілер табысталды. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Зағип жандар мен көздері нашар көретін мүгедектер Алматы мен Астана аралығын велосипедпен жүріп өтпек. Қос Астана атты бірегей велосеруенге 10 адам қатысуда. Акция Алматы шаһарының 1000 жылдығына арналған. Оңтүстік Астанамыздан шыққан велокеруен кеше Кеншілер шаһарына келіп тоқтады. Зағип және көзі нашар көретін жандар тізгіндеген велосипед құрылысы ерекше. Екі кісілік, негізгі орындық жол бастаушы спортшыларға арналған. Аталмыш акция адам мүмкіндіктерін шексіз екендігін кезекті рет дәлелдеу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Ұйымдастырушылар сақтық шараларын да ескергендерін айтады. Сондықтан велошабандоздар қауіпсіздік ережелерін жетік меңгеріп алған. Қатысушылардың қауіпсіздігі үшін бізді алып жүрген полиция қызметкерлері жақсы жұмыс атқаруда. Жол сақшыларының қамқорлығына ризамыз және алғысымызды білдіреміз. Ең маңыздысы спортшылардың қауіпсіздігі.
Қарағанды облысының шекарасында акцияға қатысушыларды жергілікті полиция қызметкерлері күтіп алған болатын. Заң қызметкерлерінің айтуынша, бүгінде велосипедшілердің қауіпсіздік шаралары қатаң сақталуда. Себебі елімізде соңғы 8 айдың ішінде 13 велосипедшілердің қатысуымен жол-көлік оқиғалары тіркелген. 11 спортшы ауыр жарақат алса, екеуі қаза тапқан. Сотрудниками местной полицейской службы ДВД. Жамбыл облысынан Қарағанды қаласына дейін велосерюен қатысушыларының қауіпсіздігі үшін оларды жергілікті полиция қызметкерлері алып жүрді. Акцияға қатысушылар аялдамалар жасап, түнеген кезде де жергілікті күзетпен қамтамасыз етілді. Қос Астана бірге велосерюеніне қатысушылар 10 күннің ішінде 1200 шақырым жолды бағындыруды жоспарлап отыр. Керуеннің соңғы нүктесі Астана қаласы. Айта кету керек, елімізде мұндай спорттық шара алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.